Maşallah mınакей. Аттың көркі. Malumatты Сапар ака siz бересіз, ә? Onda bunun malumatını başladık. Qanday, qayerden gelgen aka? Ne önerileri var bunun? Bunu önerilerini men görmedim Cantar'a. Bu at bultur erте жазда келгенде şuna mallarda. Bişkekten gelgen bu. Sizlerдің қолыңарға Бишкектен келген? Bizden kola Bişkekten gelgen. Орловский рысак деп келген. Şöntüp gelgen. Жануар. Жашы қанша болды aka? Yaşı 6 asıyda gelgen de bizge. 6 asый. 7 asıy olup kılalı. 6 asıydan 7 asıyға өтіп аттырдан да. Денсаулығы içip жейші Yok. жақсы оқшайды, ha? Жақсы. Bu үйірден келгенден бері бағуда тұрды менілбей дедіңер ғой. Мына бүгін мындай тарап шығады дегенде тарап қашылап тазалап алып шықтыңар. Бүгін меніліп отыр. Бүгін Бастырыңшы ака. Тұғол таза, а? таза. Ошонда bu үйірде жүрді, үйір қойдыңар ба? Үйірде жүрді. Кимде жүрді ака? Жеңіш ауада. No Palban Cengiz Akada mı? Жақсы. Чоң үйірінде жүрді ушул, а? Чоң үйірде жүрді о. Қандай тоқтап тұр bu тегіз эле? Ой, жылқылар полный тоқтап тұр. Жеңіш екенің өзімде видеолар деле бар. Анда видеоларын қоша кетейли, а? Үйірден келгенден бері тұрған ат. Бүгін азыр сатуға қоям деп тазалап тоқып шықты. Орловский рысак. Bunu aka Ulaqa salbadыңар бі тақыр? Ulaqa барды өзі? Жоқ. Ulaqa барған жоқ? Барған жоқ. Сілерге не деген? Ulaqa бар деп берген бізде сұраған мессіңер бі? Улағын жоғды жоқ тойлы айтқан. Ulaqa жоқ, а? Айғыр қале. Айғыр қап келгенсіңер? Жақшы мынакей. Болды, бұяқа бұрып тоқтаңды әлі, бұяқа бұрың. Жақындан көрсетейін. Өте чоң екен. Құдай сақтады. Кіллесі. Бұттары. Тұяғы өсіп кеттір. Şu күзінде айғырдан келгенде тақаланған деді. Ошон бойынша жем жебеле тұрған екен. Қанша килоден жем жеп атты bu? 4 kilodan cevap. 4 kilodan. Apetiti zor bolsa gerek, ha? Buyursa үйіріне жооп беребиz. Жоқ. Улағын айтпайбыз. Улағын айтпайбыз. Мынакей. Акчасын канчага коебуз ака? Ақшасын жақын айтайын. Жақын эле айтыңыз. 300 000 сом. 300 000 сом. Кеми бар? Кеми бар. Ойлонбой келсин, а? Ойланбай келер. Биздин адырларга кандай жүрдү бул ака? Сереге барып келді. Сереге барып келди. Башта жүрүп келді. Середен августта алып келдик. Августта келди. Жанагы ойдан. Комнатага кирди, изоляторга. Бүгүн чыкты. Жакшы. Мына туугандар ушундай маалыматы болду бунун. Арт жагынан бири көрсөтөйүн. Эми бу жаңы чыккан нерсени нары бери жүгүртпөй эле коелу. Эми бу чоң нерсе андай эле кетпесе деле керек. Та бир бастырып коюң ошо ылдыйдан. Акамда звук жок экен, а? Хая деп айткан да. Жанагы видео бар эле. Жаш балдар эптей албайт. Ha деген. О, акам үн чыгып баштады го. Мынакей достор, таш дегендин баары тамаша. Ушундай ат болду. Акчасы 300 000, бою 1.78 туугандар. 75 өлчөп ала бересиңер. Ден соолугу, ичип жеши баары жакшы экен. Буттарында эч кандай жанагындай травма, шишек, пишек тебеленген жери жок. Анткени бул улакка барган эмес экен. Улагы жок экен. Үйүрүнө жооп туугандар.
Ekrandагы номерге чаласыздар, дагы да маалыматын алып эссеңиздер болот. 300 миңден дагы кичине коюп берсе керек. Ассаламу алейкум, рахматуллаху ва баракат. Адресибиз Жалал-Абад областы, Нокен району, Сакалды айыл өкмөтүндө. Ушундай өтө көркөмдүү бийдин аты болду тумандар.